Тамерис Шарқайың ауданының орталығы Державинскіде дүниеге келген. Сол жерден орта мектепті тәмамдап, кейін Көкшетаудың жоғары оқу орнын аяқтайды. 8 жасынан бастап бокспен айналысқан Тамерис бүгінде спорт шебері. Қазіргі уақытта аралас шекпе-жекте бағын сынап жүрген спортшы. Стала первой, была на голову выше. Женске жеткен кезде төбем көкке бір ел жетпегенде болып көрінді. Осында жетістікке жетуіме ең алдымен жаттықтырушыларымның арқасы деп білемін. Солардың қажырлы еңбегінің нәтижесі бұл. Ата-анама алғысым шексіз. Мені ұдайы жігерлендіріп отырады. Турнирдің алдында ақмолалық спортшы қыздар жаттықтырушы Баян Жанғаловтың жетекшілігімен Алматы қаласында 2 апталық жаттығудан өтті. Ал жалпы чемпионатқа дайындалуға 2 ай уақыт кеткен. Наши ученики заняли первые места на чемпионате Азии по ММА бойынша. Қырғызстанның ыстық көл аумағында өткен Азия чемпионатында біздің спортшылар бірінші орын иеленді. 11 мемлекеттен 150-ге тарта қатысушы болды. Біздің қыздар 3 жекпе-жек өткізіп жеңіске жетті. Біз үшін бұл турнир аяқ астынан болды десем қателеспеймін. Жарысқа бір апта қалғанда телефон шалды. Сөйтіп күтпеген жерден Азия чемпионатына қатыстық. Нәтижесінде жеңіспен оралдық. Айта кетейік, Қазақстан құрамасы командалық есепте бірінші орынды еншіледі. Ел қоржынында 14 алтын, 8 күміс және 14 қола медаль бар. Жансұлу Жиенқұл, Абылай Балтабаев, Медет Қайыркенов, Берік Манап, Көкше ақпарат.